Қалада тұрғын үй құрылысы, жол салу, аулаларды қалпына келтіру жұмысы жалғасып жатыр. Нұр Ақтөбеде 9 қабатты екі үйдің құрылысы басталған. Жыл соңына дейін қолданысқа берілмек. Ал қала маңындағы ауылдарда асфальт төсеу жұмысы аяқталып келеді. Облыс басшысы мен қала әкімі Сазды өзенін қамыстан тазарту жұмысында қарап шықты. Қала аумағы күн сайын кеңейіп үлкейіп келеді. Тұрғын үй құрылысы қарқында. Мұндайда жол, су, газ тарту жұмысымен қатар төтенше және техногенді жағдайға дайындық мықты болу керек. Қаланың бір шетінен екінші бөлігіне жету әсіресе төтенше жағдайлар қызметкерлеріне қиын. Жедел қызмет көрсету үшін қарғалы тұрғын үй алабында өрт сөндіру бекеті салынбақ. Ол маңызды құрылыс. Здесь будет пожарный пост на два выезда. Бұл аумақтағы өрт сөндіру бекетіне қажетті техника сатып алынды. Жыл соңына дейін жеткізіледі. Сонымен бірге қызметкерлер жұмысқа қабылданады. Ал мердігерлер құрылысты жыл соңына дейін аяқтап, нысанды қолданысқа бермек. Сонымен бірге Нұр Ақтөбе тұрғын үй алабындағы қазандық маңында мамандандырылған өрт сөндіру бекеті салынып жатыр. Ол іске қосылғанда мына бекет техникалық жөндеу орталығына айналады. Я, құрылыс қарқында. Нұр Ақтөбе тұрғын үй алабында 9 қабатты екі үй салынып жатыр. Мемлекеттік бағдарлама аясында бой көтеріп жатқан үй құрылысы биыл аяқталуы тиіс. 7-8 пәтерлі, соның ішінде 2 бөлмелі, 3 бөлмелі үйлер, 36 2 бөлмелі, 36 3 бөлмелі үйлер. Жалпы көлемі 5000 шаршы метр. Биыл жылдың соңына дейін тапсырдық. На кредитный жилье в нас. Биыл 1 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй қолданысқа беріледі. Қазір кезде облыс бойынша 6 несиелік және 11 жалдамалы коммуналдық үй салынып жатыр. Сондай-ақ өңір басшысы мен қала әкімі жаңа ауданда абаттандыру, көгалдандыру, сквер салу жұмысымен танысты. Биыл басталған құрылыс қыста аяқталып, келер жылы ағаш егіледі. Қазіргі таңда бұл аумақта 15 мыңға жуық жаяу жүргінші жолдар орналастырылады, одан бөлек жарық шамдар орнатылады, ойын алаңдары, балалар ойын алаңы, спорт алаңдары, отыратын беседкалар, орындықтар, одан бөлек орындықтарды качелі түрінде жасалынып орнатылады, барлық суару жүйесі орнатылады, және келесі жылы бұрада көгалдандыру жұмыстары жүргізіледі. Қаланың ескі бөлігіндегі жаңғырту жұмысы әлі жалғасып жатыр. Қаржыгерлер сквері және Тахауи Ақтанов пен Қуандық Шаңғытбаев ескерткіші орналасқан алаңда сырланып келбет өзгерді. Это улица Кабландина. Қобыландин көшесі, Шернияз көшесінің бір бөлігі, Алтынсарин көшесі мен Жангелдин сквері жобада бар. Барлық жерді жарықтандыру жұмысы бір жүйеге келтірілді. Қосымша шамдар орнатылып жатыр. Бұл ауданда баспалдақ көп, бәрі де қалпына келтіріледі. Осы жұмыстарға 68 миллион теңге бөлінді. Өңір басшысына қазан айында жұмысты бітіреміз деп уәде бердім. Ал жаңа қоныста Алматы және Советский көшелер жөнделіп жатыр. Құрылыс жұмысына 245 миллион теңге бөлінген. Биыл басталған жұмыс келер жылы аяқталады. Советский көшесі 2 километрсін бітіріп жатырмыз. Енді қалған 2 километрде 350 метрін Алматы көшесін бітіріп жатырмыз. Пока бір слой, келесі жылы екінші слойын саламыз. Сондай-ақ қаладағы 8-ші шағын ауданда көп қабатты үйдің ауласы жөнделіп асфальт төселіп жатыр. Балалардың ойын алаңында назардан тыс қалмаған. Бұрынғы ескі бордюрларын жаңадан ауыстыру, және де астыңғы топырақтарын қырып алып, орнына шибінгі, негізгі шибінгісін саламыз. Сосын үстінен асфальт жабынсы 5 сантиметр болады. Өңір басшысы Оңдасын Оразалин қаланы аралап, кейін өзендердің жағдайын білмекке бұрылды. Сазды су қоймасынан қалаға келетін судың азайғанын білеміз. Соңғы жылдары жауын шашын мардымсыз әрі жаздың ыстығы тағы кері әсерін тигізді. Дегенмен өзен бойлай өскен қамыс та бой бермей кеткен. Қамыс қаптап өскеннен кейін енді бар су қоймасынан жіберілген суы осы мына арнасынан әрмен қарай қозғалмай өзінің жаңағы несін ұстап тұр. Енді жалпы биылғы жағдайда Сазды өзенінің қоймасына 5 миллион кубометр су жиналғанмен осы таңда 2-6 метр кубометр су қалып тұр. Сондықтан мына 2-4 миллион кубометр су жіберілгенмен, бірақ бұның біз нәтижесін көрмей тұрмыз. Себебі осындай жаңағы жағдайға өзеннің жаңағы табаны қамыспен қаптап келмеген. Енді өздеріңіз көріп отырсыңыз, қаланың әкімшілігінің ұйымдастырып жатқан жұмысы бұл ең басынан бастап қамысты жаңағы жою. Табиғатты бұзбай, өздерің білесіздер, мына 8 өзеніміздің арналарын
тазарту жұмыстарына тапсырыс берілген болатын. Оған анықталған мердігерлер бар, бірақ ол жұмыс толықтай тоқтатылды. Себебі су тапшылығы байланысты. Былтырдан бастап соған байланысты біз қазір на табиғаттың соның ішінде мына талдарды есепке алып, ешқандай зақым келтіретіндей жағдай жасап отқан жоқпыз. Тек қана арнан өзін су жүретіндей жағдай жасап, себебі жаңа әріптесім айтты, қалдық судың көлемін қалаға жеткізу қаланышты. Осы жұмысты біз келер жылды биыл бастап, келер жыл жалғастыратын боламыз. Облыс әкімі жұмыстың бәрін жыл соңына дейін тиянақты атқаруды, бастаған істі аяғына жеткізуді тапсырды. Ерлан Мұхан, Алтынай Сағындықова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.